Көп нәрсеге көзі жетсе де қолы жетпей жүрген ағайындарымсыздар. Бүгін бейсенбі, тізгіндеме Нұрболат Жаңаберген, сіздің назар біздің назарда болсын. Өлімге дейін жеткізген өндірістік жарақаттың жауапкершілігі кімде? Ішім күйіп өртенеді. Лай, бір өзім отырам ғой үйде. Мектептен шыққанда бір мүмкіндік болса екен, балам менен сөйлесетін деп. Жатыры тесілген ана проблемасын кімге барып, кімге айтпақ? Өткен бұл қылмыстық іс, өткен ол мен денсаулығымды ұрты. Біріншіден, қаншама нерв кетті, қаншама ақша кетті. Құрметті көрермен, әділдік іздеп әресікті қағып жүрсеңіз, заң бұзылып құқығыңыз тапталса, дәл қазір телефоныңызды алып, төмендегі нөмір арқылы мәселеңізді бізге жолдаңыз. Сізді алаңдатқан кез келген мәселе біздің назарда болады. Мемлекет басшысының үнемі айтатын сөзі бар, ол адалдық. Адал адам, адал еңбек, адал табыс бір-бірінен ажырамайтын ұғымдар. Осы үш тағанды озық әрі табысты елге айналудың басты кілті деуге болады дейді. Бұл адал еңбекпен нан тапқан кез келген азаматтың мәртебесін биік қою керек дегенді білдірсе керек, алайда бізде бұл ұғымға кереғар жағдаяттар да болып тұрады. Мәселен, Астанада адал еңбек етіп, адал табыс тауып жүрген 27 жасар жігіт бар еді. Ол құрылыс жұмыстарымен айналысатын. Сөйлемді өткен шақта айтуымның себебі, қазір ол азамат өмірде жоқ. Марқұмның анасы бауыр еті баласының өліміне ол жұмыс істеген құрылыс компаниясын кінәлі деп санайды. Оған себеп те жоқ емес көрінеді. Шырылдаған ана мен жауапты компания өкілдерінің уәжін Дана Дәулетқызы тыңдап қайтты. Әрі қарай өзі айтсын. Баламның есі келіп жатыр, еске батырым баламның есін. Әрдайым осыны құшақтап бетіп бір жылап алам, көзім жасын төгіп. Баламның киген киімі, есі сіңіп қағалып, қанша жусам да есі шығып тұрады баламның. Осы құрттан ескеген кезде түнде балам келіп қасыма жатады. Жаным, машин тоздыра алмай кетті ғой осы киімді де. Бұл Астана қаласының тұрғыны Сәуле Шаман. Оның ұлы Ержан Сындарқұл Каскад жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салып жатқан құрылыс нысандарының бірінде жұмыс істеп жүріп, өндірістік жарақат алған. Сөйтіп ол екінші қалалық көпбейінді ауруханаға жатқызылды. Өкінішке қарай 2024 жылдың 4 шілдесінде Ержан Сындарқұл ауруханада қайтыс болды. 19-20 реанимацияда жатты, 21 есін жиды. Сосын мынандай телефонменен бетпе-бет бейне қоңыраумен сөйлестірді баламды. Екеуі екі жағында тұрған болу керек, ана палатаға ауысқасын. Айтты, мама, ешкімге арызданбаңыз, полицияға бармаңыз, сотқа арыз жазбаңыз, менің мына ипотекам бәрін жауап беретін болды деді. Кәсбиді төлейді, үйдің ипотекасын төлейді деді. Жақсы дедім. Бұл Сәуле Шаманның баласымен соңғы рет тілдескен екен. Ұлы Ержан анасын қуанту үшін Астана қаласынан бір бөлмелі пәтер алып берген. Бірақ ана мен баланың қуанышы ұзаққа созылмады. Одан бұрында осындай компанияларда жұмыс істеп жүрді ғой. Сварщик болып. Сөйтіп осы үйді алам деді балам. 20-шы жылы алды. Октябрьдің 22-сіне әкесінің туған күніне деп осыны алды, үй алдым деді. Үш айдан кейін көшіп келдік, ремонты бітті, оға дейін квартира, общежитие, Бремянка, барлық жерді жүрдік қой осы Астананы шарлап бүкіл жерді. Енді не істейміз дедік. Үйге квартираны алып отырамыз деді. Мыналардың бәрін істеп дайындап қойған, мен алып келе салып, тосын сый жасап. Міне, біз үй алдық деді. Қуанып жүрмін, үйде 4 бала жатады квартиран мына жерде. Сол құлайтыннан бір күн бұрын маған рахметін айтты, мама рахмет сізге. Мен осындай жарық дүниеге келдіңіз, жарық күн сыйладыңыз, өмірі сыйладыңыз. Мен тарығып жүргенде ақшадан жұмыс жасап, маған қол үшін бердіңіз, қолдау көрсеттіңіз мені деп сөйтіп айтты ғой. Шындық асылғасын бұлар сотта алып кетеміз құрып деді, менің баламды құртты. Әрін түсті деді. Фильтрмен тазылап атырмыз. 3,5 миллион теңге кетті дейді. 3,5 миллионға 3 адам тірі қалады. Десің ба? 3 адам тірі қалады. Мен не қылдым сонша ба Құдайға?
жалғыз түйір баламды пешенеме сыйғызбай алып кетіп отыр. Не істейім мен? Бір Құдайға тапсырдым. Баламның қаны ұрмай келе жатыр. Менің көзімнің жасы ұрмай келе жатыр бұларды. Ештеңеге ұрынбай келе жатыр. Өмір сүріп жүр тайраңдап, жердің бетінде. Менің балам жердің астында шырып жатыр. Сындарқұл Ержан поступил 15 июня. Ержан Сындарқұл 15 маусымда жұмыс орнында 5 қабаттан құлап, біздің ауруханаға әріптестерінің көлігімен жеткізілген. Ауруханаға түскен кезде жарақаты өте ауыр болды. Қабырғасы, жамбасы сынып, екі өкпесі зақымданған. Омыртқа мен жамбасына арматура кіріп сынған. Состояние при поступлении. Две проблемы в том, чтобы человек не остался на улице. Ең бастысы көршіміз далада қалмаса болды. Бұл кісінің ешкімі жоқ. Олың жақсы танитын едік. Ол анасының жағдайын ойлайтын ашық жарқын жігіт болған. Детей у сына не было. Проблемы как таковой нету, есть обязательства. Бұл жердегі басты мәселе көршіміздің ұлы жұмыс істеген құрылыс компаниясы қайғылы жағдайға байланысты несиесін төлеп береміз деп уәде берген. Алайда олар берген уәделерінде тұрмай үйдің несиесін төлемеген. Біз қазір қолдан келгенше құқықтық тұрғыдан көмек көрсетуге тырысып жатырмыз. На производстве случился несчастный случай. Маған енді керегі на үйдің ипотекасын жауап берсе болды. Одан насып керегі жоқ маған. Бұлар уәдені берет, берет. Ана Руслан деген Токаскат деген фирманың бастығы мен қалба бір келген емес. Балам өлгенде бір көрдім емханада, одан кейін келген емес. Жалғыз қалдырмаймыз сізді, жаныңызда боламыз деп сөйтіп өлердегі сөзін айтты. Жалғыз ұлынан, қамқоршысынан айрылған Сәуле Шаман қазір мектептің еден жуып күн көріп жүр. Тапқан табысы күнделікті тамағы мен коммуналдық шығынынан артылмайды. Ішім күйіп өртенеді. Былай, бір өзім отырам ғой үйде. Мектептен шыққанда бір мүмкіндік болса екен, балам менен сөйлесетін деп ойлап келе жатам үйге қарай келе жатқан кезде. Бір мүмкіндік болса екен сұрайтын, ең болмаса 5 минут көзіме көрінсе екен деп сөйтіп ойлап келе жатам. Құрметті көрермен, желідегі жарнамаға сеніп, барыңыздан айырылып қалсаңыз, алаяқ қалданып ақшаңызды қайтара алмай жүрсеңіз, шиеленістің шешімін таппай, шарасыз күйге түссеңіз, шағымыңызды экранда көрсетілген нөмірге жазыңыз. Сізді алаңдатқан кез келген мәселені біз назарға аламыз. Алдыңғы апталардың бірінде Батыс Қазақстандағы бассыздықты айтып едік. Орал қаласының жатыры жарамсыз болып қалған тұрғыны Жанерке Нұртаеваның жағдайы ешкімді бейжай қалдырмады. Дәрігердің қателігін дәлелдей алмай жүрмін деп көмек сұраған кейіпкермен бірге тиісті мекемелерге бардық, жауаптарын алдық. Мәселені өңірлік мекемелермен шеше алмайтынымызды түсініп, министрлікке хат жолдадық. Жауабын әріптесім таспалап алды. Себебі бұл мәселе әлі де біздің назарда болады. Естеріңізде болса, осыдан 2 апта бұрын оралдық Жанерке Нұртаеваның мәселесін көтерген едік. Ол 2022 жылғы 11 қаңтарда Орал қаласындағы облыстық перинаталдық орталықта табиғи жолмен тұңғышын босанған. Перзентханадан шыққан соң жағдайы нашарлап, емханаға қайта түсіп, операция жасатуға мәжбүр болады. Сол кезде дәрігер қателігінен жатырым тесілді деп шағымданған еді ол. 11 январ босандым, 12 январ мені үйге шығарып тастады. Больницада, областной перинаталдық центр. Шыққаннан кейін менде 26 январ күні патронаж келді үйге. 27 күні мен өзім УЗИ-ға түстім. 12-сінен шыққаннан бастап менде 26-сына дейін температура болды. 38-39 градус. Сосын мен УЗИ-ға түстім. УЗИ-сі Жұмабайла. Ол кісі маған сгустки остались деп айтты. УЗИ қағазы бар, қолымда бар. Мен облыстық перинаталдық центрға бардым. Олар маған чистка жасаймыз деп айтты. 9 февраль бардым. 10 февраль күні менде чистка жасады. Чистка кезінде менің жатырымды тесіп тастаған. Жергілікті емханадан көмек ала алмаған соң Жанерке Нұртаева Астанаға келіп өз қаражатына емделеді. Ал облыстық перинаталдық орталықта өзіне операция жасаған дәрігердің үстінен қалалық прокуратураға арыз түсіреді. Содан бері 2 жыл өткен, бірақ іс әлі сотқа жетпей сағызша созылып кетті деп бізден көмек сұраған. Если изначально бұның бәрі болмағанда мен жатырым теспеген кезде мен бұлай операцияға түсе бермеймін ғой. Мен просто наразылығым, то что сот процесі осы уақытқа дейін ұзақ жүріп жатқаны. Бірінші экспертное заключениеде жазған, то что патронаж вообще келмегені, будто мен вообще базада жоқпын деп айтты. Следовательдің сөзі солай, будто сен базада жоқсың, вообще туылмаған адам ұқсап. Ал енді осы жақында тағы журналистерге жүгінген кезде
задним числом, якобы патронаж, маған үш рет келгені жазылған. Экспертное заключение, да, вина врача нет, сама поздно обращалась, жазылған. Бұл қымыстығыз үйкен ол мен денсаулығымды ұрты, біріншіден. Қаншыма нерв кетті, қаншыма ақша кетті, елдің бәріне қарыз болдық, бұлай арып тұрған кезде. Мәселенің анығына жету үшін біз Орал қалалық прокуратурасы мен Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігіне де ресми хат жолдаған едік. Министрліктегілер былай деп жауап берді. Нұртаева Жанерке өтініші бойынша медицина және фармацевтика бақылау департаментіне 13 және 14 сәуірде 22 жылда келіп түсті. Осы өтініш бойынша департамент 22 жылғы 25 тамыз және 8 қыркүйек аралығында тәуелсіз сарапшыларды тарта отырып, акушер-гинекологты облыстық перинаталдық орталықта жоспардан тыс тексеру жүргізілді. Тексеру нәтиже бойынша Жанерке Нұртаева медициналық көмек көрсету кезінде бұзушылықтар табылды. Тексеру қорытындысы полиция департаментке жіберілді. Сіздердің жұмыс нәтижесінде жаңа айттыңыз ғой, бұзушылықтар табылды, ішінара қанағаттандырылды деген. Айтып кете аласыз ба, қандай бұзушылықтар? Жоқ, мен айта алмаймын. Бірақ ол жаңағы операция жасау кезінде қателік болды деген сөз, иә? Табылды деген. Табылды, иә. Ал Орал қаласының прокуратурасынан 20 күннен бері ешқандай ресми жауап жоқ. Ал келіншектің ісімен айналысып жүрген тергеушінің сөзінше, қазір қайта сараптама жүргізіліп жатыр. Біз әлі де бұл мәселені назарда ұстаймыз. Қоғамда қордаланған мәселе көп. Көбіне кезек күттірмейтін проблемалар, кейде кезек күтіп шешілмей қалатын жағдайға талай көп болғанбыз. Еститін құлақ болса, айтатын сөз де табылады. Бұл жолғы мәселе де өзекті. Оның өзегінде қандай түйін жатқанын өзге емес. Автордың өзі айтсын. Атырау қаласындағы нөмірі 19 мектеп гимназия жаңа оқу жылын үш ауысыммен бастады. Себебі нөмірі 30 мектеп күрделі жөндеуге жабылған. 500 оқушы осында ауыстырылған. Бұл мәселе туралы біз бұрында айтқан едік. Естеріңізде болса, ата-аналар тарапынан наразылық күшейіп, олар нөмірі 30 мектептің оқушылары бірыңғай бір ауысымда оқысын деген талап қойған. Енді бұға бергенге сұға береді деп, біздер соның бәріне көніп, қарапайым қалық отыра беруіміз керек па? Бұлай болмайды. Может, бара-бара бестоқ үйттейтін шығар. Немесе алдымыз қыс, боран тұрады ертең, ауарайы жағымсыз оқиғалар болады. Күн дейтін тас қараңғы, мысалы, төртте қалай оқиды, тем бөлі 11-ші класс, қандай білім алады, 30 минуттан оқиды. Бұл дейтін масқара ғой, сұмдық былай қарағанда. Вот, 19-й школа. Міне, нөмір 19-шы мектеп. Бұл жерде біздің сабақтарымыз 16:00-ден басталады. Бұл дұрыс па? Түсінбеймін. Балалар 4-тен бастап оқуы қаншалықты ақылға қонымды. Балалар толыққанды білім алуы керек, ал біздің балаларымыз 30 минуттан оқып жүр. Ол дұрыс емес. Бүгінде бұл мәселе шешімін тапты. Оқушылар 2-90-нан бастап 2 ауысыммен оқып жатыр. Көршілес нөмірі 30-шы мектеп гимназия күрделі жөндеуге тұруына байланысты. Қазіргі таңда бізде 5-ші және 11-ші сынып аралығындағы орыс сыныптарының оқушылары білім алуда. Оларға осы 3-ші қатарды толықтай бөліп бердік. Олардың өз алдына кіретін есіктері, жаңағы этажға көтеріліп шешінетін орындары, оқитын оқу кабинеттері толыққанды жабдықталып берілді. Қазіргі таңда оқушылар толыққанды 40 минут білім алып, таңертең бірінші кезек 8-ден бастап 2-ге дейін, 1:30-ға дейін оқитын болса, екінші кезек сағат 14:00-ден 19:15-ке дейін білім алады. Яғни балаларға кеш қалды деген ата-аналар үшін уайым жоқ деп ойлаймын. Оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында екі мектептің басшылығы, әкімшілігі бірлік жұмыс жасаудамыз. Нөмірі 19-шы мектепте қазір 1197 бала оқиды. Ал мектептің 3-ші қабатында нөмірі 30-шы мектептің 500 оқушысы білім алып жатыр. Бізде қазір 30-шы мектеп балдары дейтін қазір 19-шы мектепте оқып жатыр. Авангард мөлтек ауданындағы сол ақшалар салынған жағдайда біз 30-шы мектепті түгелі шешетін шешу мақсаты жоспар бойынша
Үлгерсе 1-42-ке шейін, үлгермесе енді 4-ші кварталда бітеді. Осы жылдың аяғына дейін Атырау облысында 12400 оқушыға арналған 5 мектеп пайдалануға берілмек. Бірақ мұның өзі сұранысты толықтай өтей алмайды. Себебі қазір өңірде 10 мектепте оқушылар 3 ауысыммен оқып жатыр. Жергілікті билік алдағы 2 жылда қосымша 9 мектептің құрылысын бастауды жоспарлап отыр. Атырау облысында 3 ауысымдықты қазіргі таңда 2024 жылы 10 мектеп бар. Бізде жайыл мектеп аясында 9 мектеп басталды. Қазіргі таңда осы 9 мектептің 2-і қолданысқа енгізілді. Олар Сарыөзек ауылында мектеп, Бейдеке ауылында мектеп. Келесі жылы тағы да бізде өзің местный бюджеттен 7 мектеп салынатыр. Бізде биыл бином мектебі салынды, 23 жылы 2 бином мектеп ашылды. Соң жалғастыру мақсатында біз тағы да 2 бином мектебіне договорға отырдық. Біздің Атырау облысы бойынша жайыл мектепке 12 жайыл мектеп кірді. Соның 9-ы басталды. 3-і келесі жылы басталуға күтілуде. Мағжан Жұмабаев атындағы нөмірі 1-ші мектептің оқушылары да 7 жыл бойы басқа мектептің ғимаратында оқыған еді. Үш ауысымдық болған кезде бізде әрине мектеп оқушылары үшін де, мектеп мұғалімдер үшін де, ата-аналар үшін де қиындық туғызғаны. Сағат 3-ші ауысым сағат қайтағы 4-те келіп кешкі 8-де аяқталатын болды. Ол өте әрине қиын, балалардың қауіпсіздігі үшін біріншіден, ең бірінші баста қазір біздің басты назарымызда баланың қауіпсіздігі. Өмір қауіпсіздігі, мектепте жүргендегі қауіпсіздігі, сондықтан да кешкі, мынау әсіресе қыстық мезгіл уақытында 8-де шығу өте қиын балаларға. Сондықтан да сол мәселе кішкене қиындау болды әрине. Көптеген қиындықтар орын алды. Онда жаңағы тәрбиелік шараны ұйымдастыру барысында оқу кабинеттерінің жетіспеуінің әсерінен жаңағы компьютерде, интернетте тапшылық болды. Барлық шаралар лизиме дәліз бойында өтетін болды. Және де оқу барысында оқу форматын өзгерту кезінде бізде құрал жабдықтардың жетіспеушілігі және де оқу тиімділігін арттыру мақсатында кітапханаға балалар бару керек болса, ол жерде кітапханалардың жетіспеушілігі бізге орын алды. Осы жылдың басында олар жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынған білім ордасына көшті. 2024 жылы қаңтар айында біздерге осы ескі ғимараттың орнына жаңа ғимарат салынып, 24 жылғы қаңтар айынан бастап мектеп ұжымы, мектеп оқушылары жаңа мектепке қоныстандық. Жайлы мектеп деп айтылады ғой, сол жайлы қала Атырау қаласы бойынша ең бірінші жайлы мектеп болып танылып жатырмыз. Мектепте барлық заманауи жабдықталумен жабдықталған. Қазіргі таңда бізде STEM лабораториясы кабинеті бар. Айтады ғой, гончарная студия, дизайнерская студия кабинетіміз, актовый зал, спорттық алаңымыз бар. Оқушыларға барлық жан-жақты жағдай жасалған. Атырау қаласында 3 ауысымды мектептерден бөлек апатты жағдайда тұрған 7 білім ордасы бар. Қазіргі уақытта олардың біреуінде ғана құрылыс басталған, ал қалған 6-ауының жобалық сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Жалпы облыста 150 мың оқушы бар. Оның 16 мыңнан астамы биыл ғана мектеп табалдырығын аттаған. Егер оқушылар саны жылына осынша артатын болса, мұнайлы өңірде мектеп мәселесін шешуге ерекше көңіл бөлу керек. Құрметті көрермен, тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер болса, қолдарыңыздағы телефон арқылы оқиға орнынан шағын репортаж жазып жіберіңіздер. Ал біз оларды әрі қарай зерттеп таразылаймыз. Біздің WhatsApp нөмірімізге мынадай бейне жазба келіпті. Соны көрейік. Мынау Іле ауданы, Екпінді ауылы. Ішкі жолдары осындай. Құм батпақ, жаңбыр жауған кездерде жүру мүмкін емес. Оқушылардың сабаққа барып келулері қиын. Жол шұрық тесік. Жолдың жағдайы өте қиын. Жол тар. Светтер өте әлсіз. Көлік өте көп. Да жанның өзі мұнда ямы-ямы.
нәжелерге, жаңбырлы күндерде нәжелерге су жиналады. Мен қандай үлкен ой. Осы жер астановка, нәжелерде автобус кеп тоқтайды, адамдардың үстіне су шашады. Оны астановка жоқ. Астановканың жанында свет жоқ. Да адам қағып кету әбден мүмкін. Мені жолдан, ямлардан қашады қанша көлік. Ертең алдымыз қыс. Мына ямлардан қашып жүрген машиналар тайғанап жолдың шетіндегі адамдарға тиюі мүмкін. Әне көрмей қалып мысалы. Ана адам. Қадірлі көрермен, Телеграмдағы хабар арнасының каналына экранда көрсетілген QR-код арқылы тіркеліп, күнделікті жаңалықтарды қалт жібермей қарап отырыңыздар. Одан бөлек барлық бағдарламалар мен материалдар YouTube арнамызда да сақтаулы. Оның да QR-кодын өздеріңізге ұсынып отырмыз. Лайк басып, пікір жазыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Құрметті көрермен, көрмеуі қиын күрделі мәселеңіз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жазыңыз. Сіз үшін маңызды болған мәселе қашанда біздің назарда.